Сәлем достар, қош келдіңдер менің каналыма. Мен бүгін сізге руккола салатын жасаудың әдісін көрсетпекшімін. Бұл салаттың құрамы піскен қызылша, апельсин, руккола жапырағы, творожный сыр, жаңғақтар және соус қажет болады. Қызылшаны суда қайнатып пісіруге де болады, 2 қабат фольгамен духовкада да жарты сағатта пісіріп алуға болады. Міне қызылшаны үлкен-үлкен қылып тураймыз. Апельсинді де тап сондай үлкен-үлкен қылып тураймыз. Апельсин де қызылшада дәруменге өте бай. Қызғылт сары жеміс-жидектер, көкөністердің барлығы әйел ағзасына өте пайдалы. Келесі творожный сыр. Мен творожный сырдың орнына фитакса салдым. Творожный сыр салсаңыз да болады. Егер таппасаңыз, онда жұмсақ, тұзсыз кәдімгі брензаны салуға да болады. Фитаксанда ірілеу қылып, әдемілеп тураймыз. Бұл салаттың әрбір ингредиенті дәруменге өте бай. Руккола жапырағын жуып тазалаймыз. Пышақпен кесуге болмайды, себебі пышақпен жанасқанда шөп көптеген өзінің пайдалы элементтерін жоғалтып алады. Жуып тазалағаннан кейін мен руккола жапырағына песто соусын араластырып қойдым. Ол жерде видеоға түспей қалған. Песто соусы дүкендерде табылады. Егер таба алмасаңыз, мен описаниеге үй жағдайында қалай песто соусын жасау керек екенін көрсетіп кеттім. Песто соусы рукколаға өте керемет дәм береді. Міне әрбір ингредиентті видеодағыдай қылып қоямыз. Өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Бұл салат тек әдемі емес, сонымен қатар диетический салат десек те болады. Дайындалған салатты ертеңге қалдыруға болмайды, сол күні желініп қалу керек. Барлығын орналастырып, жаңғақтарды себеміз. Грек жаңғағын себуге де болады, кедір жаңғағы да болады. Таппасаңыз, кәдімгі асқабақтың дәнін себуге де болады. Ең үстінен бальзамический крем соусты құямыз. Ол дүкендердің көбінде табылады. Міне осындай өте әдемі салат шықты. Бұл әдемілігі сонша дастарханыңыздың сәні болады. Егер ақ тарелкаға салып қойсаңыз, өте керемет болып тұрады. Ең бетіне мен әдемілік үшін күнжутты сеуіп қойдым. Менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, лайкты да басуды ұмытпаңыздар. Руккола салатын жасауға барлықтарыңызға кеңес беремін.